Саламатсыз ба, Оксан? Саламатсыз ба? Мгм. Қалыңыз қалай? Шүкір, жақсы. Өзіңіз қалайсыз? Өте жақсы. Мгм. Мен қуаныштымын. Көңіл күйіңіз қалай? Жақсы. Тамаша. Можно так, жарайды. Ага. Оксана, сіз Виталийдің жазғанын көрдіңіз бе? Так, Виталийдің жазғанын көрдіңіз бе? я ему писала сама час назад. Нет, он сейчас ответил. Вы не читали его Ну записку? сейчас я читала. Я ему писала час назад, приглашала его присоединиться к нашему уроку сегодня. Вот. Он мне ответил, что он постарается. Жарайды. Ну, пока он не в сети. Так, қазір ол неде желіде емес. Так, а по поводу его просьбы насчет пятницы на 2 или на час. Так, Вечером у него в принципе, типа совещание. Можно, да? конечно, да. Я думаю, что да. Ну, жарайды. Тогда я после урока напишу, что мы завтра занимаемся в час или в 2. Да хоть так, хоть эдак, как ему удобно. Он же рабочий человек. Ну, хорошо, в любом случае тогда спишемся, смотрите за сообщениями, как получится, так и решим, да, как ему удобнее, в 2 или в час. Жарайды, жақсы. Ал енді біз сабаққа кірісеміз. Қазір 1 секунд мен экранды ашайын. Берілген орамда саны орамның дұрыс ауысын табу надо найти данных фраз. Бірінші орамын оқыс. Я провожу его друга. Досымды шығарып салдым. Жарайды, жақсы. Екінші. Я позавтракал, таңғы асымды іштім. Жақсы. Я приехал сегодня в поезде. Мен бүгін поездбен келдім. Так. Что ты делал вчера? Так, я не істедім. Мы ходили в кафе. Біз дәмханаға бардық. Жақсы. Ал Оксана, сіз кешке не істедіңіз? Біз кешке сабақ парке саябақта серуендейміз. В прошедшем времени. Посмотрите, например. Серуендедік, да? Жарайды. Жақсы. Мне показалось, или к нам Виталий присоединился? Я не слышала. Нет? Ну какие-то звуки шли, думаю, это. Жарайды. К сожалению, когда я открываю экран, я вижу только того, кто говорит в данный момент, да? А кто в целом на уроке опоздавших я не вижу, например. Я также. Да? Жарайды. Итак, саябақта серуендедіңіз. Сіз кіммен серуендедіңіз? Так, балаларым. Кім? Мен, значит, балаларым. Мен. Балаларыммен серуендедік. Так, балаларым мен тогда серуендедім. Серуендедім. Я с детьми гуляла, значит, серуендедім. Жарайды. Так, жақсы. Ал енді келесі сөз орамдарын жаттап алу керек. Надо выучить следующее выражение. Итак, когда у нас нет времени, мы говорим уақытым жоқ. Қайталаңыз. Уақытым жоқ. Жақсы. Құтты болсын, игілігіңе ки. С обновой тебя, носи на здоровье. Құтты болсын, игілігіңе ки. Жақсы. Күте тұршы. Подожди, пожалуйста. Күте тұршы. Жақсы. Так, эти фразы еще раз прочитайте, и в дальнейшем надо их выучить наизусть. Уақытым жоқ. Құтты болсын, игілігіңе ки. Күте тұршы. Так. Бүгінгі сөздігімен
познакомимся со словарем сегодняшнего урока. Итак, қонақ, гость, не, түс, цвет, сыйлық, подарок, киім, одежда, көйлек, платье, жейде, рубашка, баға, стоимость, цена, мейрам, мереке, праздник, дала, гүлдері, полевые цветы, туған күн, день рождения, жыл мезгілдері, времена года, көктем, весна, жаз, лето, күз, осень, қыс, зима. Глагол не істеу, что делать. Унау – нравится, унамау – не нравится. Унату – любить, одобрять, предпочитать. Унатпау – не любить, не одобрять, соответственно, не предпочесть. Жақсы көру – любить. Жек көру – не любить, презирать. Глагол «жек көру» мы используем в том случае, когда испытываем очень сильные эмоции, да, негативные эмоции. В остальных случаях мы используем, когда не так сильно, да, эмоции захлестывают, то мы используем глагол «жақсы көру» в отрицательной форме «жақсы көрмеу». Следующий глагол синоним в серию дел гулять. Айналысу – заниматься, ойнау – играть, ренжу – обижаться, сәнді киім – одеваться модно, киіну – кию – одеваться, носить, киіп көру – примерить, примерять, үйлесу – соответствовать, жарасу – гармонировать, быть к лицу. И саяхат жасау – это путешествовать. Саяхат – путешествие, жасау – делать, да, буквально делать путешествие, совершать путешествие. Следующие слова это ша, не очень, өте, очень, мүлде, совсем, вообще, күнде, ежедневно, кейде, иногда, рет, раз, бір аптадан кейін, через неделю. Слова, отвечающие на вопрос «қандай», «какой», қызыл, красный, сары, желтый, жасыл, зеленый, қоңыр, коричневый, темный, ашық түс, светлый или яркий цвет, таза, чистый, чисто, сапалы, качественный, качественно, сәнді, модный, қымбат, дорогой, дорого, арзан, дешевый, дешево и пайдалы, полезный, полезно. Жарайды, сөйлете алаңыз. Только по-казахски читать или перевод? Нет, по-казахски. Қонақ, туз, сыйлық, киім, көйлек, жейде, баға, мейрам, мереке, дала гүлдері, туған күн, туған күн, жыл мезгілдері, көктем, жаз, күз, қыс. Унау, унамау, унату, унатпау, жақсы көру, жек көру, қыдыру, айналысу, ойнау, ренжу, сәнді киіну, кию, киіп көру, үйлесу, жарасу, саяхат жасау, ша, өте, мүлде, күнде, кейде, рет, бір аптадан кейін, қызыл, сары, жасыл, көңір, ашық түс, таза, сапалы, сәнді, қымбат, арзан, пайдалы. Тамаша. Сөз жұмыс жасаймыз. Біз берілген сөзге сөз түресін құрастыру керек. Надо составить словосочетание с словами. Мысал, ақ, белый, ақ, қар, белый, снег. Так, келесі, қызыл. Так, қызыл. Так, что у нас красный? Это қызыл туз. Қызыл туз, хорошо. Так, давайте мы эту работу выполним письменно в чате. Ну и помним. Қызыл түс жақсы. Келесі сары.
Сары. Сары это какой цвет? Желтый. Желтый, дурус. Желтое, солнце. Мгм. А солнце же будет как день. Кун. Да, кун. Сары, кун. Сары, кун. Мгм. Жарай, да? Так, а еще, например, вот в магазине вы встречали это слово? Как будет Сары. сливочное масло? Сары май. Сармай, конечно. Ну, почему? Вот у нас желтое масло, да? Сармай. Май. На самом деле, вот в магазине можно, ну, тоже учить казахский язык. Просто читать эти этикетки на казахском языке. Мгм. Жақсы келесі. Ой, я тут Жасыл. подсказку вам уже написала. Мгм. Шёп это что? Щуп это трава. А, Мгм. Можете так, записать это себе слово. Ой, что я делаю? Так, шөп трава, жасыл шөп. А ваш вариант? так, жасыл. Платье. Көйлек. Көйлек. Мгм. Жасыл көйлек. Жасыл. Көйлек. Мгм. А обычная тут или А сложная? как вы думаете? Обычная. Конечно. В мягких словах всегда пишется к. Көйлек. Көйлек. Так, жасыл көйлек. Конур. Мгм. Конур. Коричневый. Орындык. Орындық. Ну, можно общее слово орындық к чему относится у нас? Мебели. Мебели. Мгм. Так, она жихаз. Жиһаз. Жасыл. Қоңыр жиһаз. А. Қоңыр жиһаз. Ну, в моей мысли и только цвет мебели был, честно говоря, коричневый. Жихаз. Хаз. Жих. Х. Предных. Х. Это Х. Который не так часто встречается всего не слов с языком. А дальше все жи. Остальное правильно жихаз. Так, вот это звук. Х. Ой, дұрыс емес. Все. Так, а он, пожалуй, в этом, да? Ну, есть слово жихаз, айдар, да, такон. Так, междометие типа ух. Есть еще слово кахарман. Это герой. У нас даже награда есть. Халық арманный герой. Да? Или, да. Есть слово кахар, гнев. Ну, вот буквально несколько слов с этим звуком. Қоңыр жиһаз, дұрыс. Келесі ашық, светлый, яркий. Ашик, кун. Ну кун уже было. Так, ашик. Яркий. Что может быть яркое? Свет. Цвет. Цвет тоже был. Тоже был. Угу. Еще. Что-то у меня сегодня с воображением. Ашик. Ну, пусть будет яркий. Светлое лицо пусть будет. Ашық. Нет. Так, Нет. в казахи не говорят ашық бет. Светлый вечер. Угу. Так, ашик. Нет,
Нет, это имеется в виду именно с цветом, да, кеша, ну, он не может быть, поэтому, ну, давайте ашик туз будет. Или жүзі ашик можно. Жүзі, вот светлое лицо, имеется в виду такое притягательный, приятный взгляд, лицо, вот это жүзі ашик. Жүзі. Жүз это здесь не 100, а лицо имеется в виду. Жүзі. Жүзі ашик. Жүзі. Так, именно имеется в виду не цвет лица, да, а выражение лица скорее. То есть открытое такое лицо, когда человек смотрит такими открытыми глазами, доброжелательно, вот это у нас говорят жүзі ашик. Как у Елизаветы Глинка, которая погибла в авиакатастрофе в прошлом году. Общественный деятель Елизавета Глинка. Да, Лиза. Да. Вот, как ее? Доктор Лиза. Доктор Лиза, да. Кстати, очень жаль тоже. Ну, всех жалко, там слов нет. Жарай, да? Келесі. Пайдалы, да? Полезная еда. Жақсы. Пайдалы тамақ. Тамақ, өте жақсы, жазыңыз. Пайдалы тамақ. Пайдалы тамақ, тамаша, жақсы, келесі. Так, таза. Таза ауа. Таза ауа, чистый воздух, тамаша, жазыңыз. Сапалы. Качественная обувь. А обувь у нас... Нога, одежда. Етек это сапог. Ну, можно сапоги же, пусть да? будет хорошо, сапалы, етек, а обувь, аяк, киім. Аяк, нога, да, и киім, как бы одежда для ноги. Аяк, киім. Ну, можете етек написать. В принципе, это тоже аяк. Етек это один сапог или два сапога? Нет, и два сапога. И один сапог етек, и два сапога етек. Так, санда. Почему сапалы? Сапалы. А вы чуть-чуть... это... Нет, я... Видно, что вы видите. Етек. Сапалы етек, жарайды, жақсы. Следующее. Санды, модный, санды киіну. Модно одеваться, тамаша, өте жақсы. Сәнді киіну. Так, я вот не помню, как правильно. Киіну, мягкое слово. Киіну, дұрыс, сәнді киіну. Так, теперь комбат, дорогой. Комбат. Ой, я неправильно все. Дорогая. Ыдыс. Қымбат ыдыс, дорогая посуда, жақсы. Қымбат ыдыс, дұрыс. И последний арзан. Арзан, дешевый. Дешевый это может быть. Арзан. Дукин. Дешевый магазин? У нас есть магазин Арзан называется. Нет, мне кажется, дешевый магазин не говорят. Так, ну что дешевое-то есть? Продукты. Так, Арзан. Продукты.
А в магазинах продуктовых пишут это? А тюлюк арзан, а тюлюк. Ак. Тюлюк. Дорос. Где? Где цифры? Над плюс. Цифры справа. Не верхние цифры, а справа. У меня нет этой клавиатуры. Ну тогда без черточки обойдемся, чтобы не снять. По-моему, так, да? Арзан, азык, тюлюк. В слове тюлюк вторая буква Ö казахская. Да, я так и подумала. Исправляйте. Я прямо чувствовала, что я неправильно пишу. Надо слушать себя, да? Ну, в основном я так и делаю, но почему-то сейчас... Ну, ничего страшного. Азык тюлюк жарайт. Арзан, азык тюлюк. В целом, на запас достаточно обширный. Жаман. Давайте глаголы идем соответственно. Правильно соответственно. Переданный глагол. Раньше. Унал нравится, унамал не нравится. Кыдыр гулять, тамак пысыру готовить, жаксыкыру любить, жумасыстил работать. Работать, тамаша. Ну, это немножко усложняет. Что-то с вами гнату упал, цикуру жакурмил, про спрягать в будущем времени, собственно, в настоящем и в прошедшем времени. Ну, так как время активно, мы берем глагол ту, первый глагол, а он пау, цикуру жакурмил, вы проспите до. Итак, у нас сначала шедшее время. Ну, как вам удобно. Ну, вот образец есть, менжумус стеймен, да, это будущее время или переходное настоящее время. Мину натаман, унатап. Унатып, правильно было. Жатырман. Так, и унат в прошлый раз мы для прошедшего времени. Суффиксы прошедшего времени это ДД, ТТ. Унатадым. Так, что лишнее? Унат, вот основа, суффикс. Нет, уната же основа. Почему? Мы же уберите, вот убирайте у. Унату. Унаттым. Тым. Мен унаттым. Так, еще раз. Мен унатамын. Мен унатап жатырмын. Унатып. Унатып жатырмын. Так, и мен унаттым. Мне нравился, да? Мне понравилось я. Дальше второе лицо сен. Так, сен уната, так. Сен унатасын. Сен унатып жатырсын. Сен унаттын. Унаттын, дұрыс. Сіз унатты, так, сіз унаттасыз. Дұрыс. Сіз унатып жатырмыз. Жатырсыз. Жатырсыз. Сіз унаттып, сіз унаттыңыз. Дұрыс. Смелее. Унаттыңыз, да? Иә, дұрыс. Ол унатады. Ол унатып жатыр. Все. Жатыр. Так, и ол унатты. Т, дұрыс.
біз ұнатамыз, біз дұрыс. ұнатып жатырмыз, біз ұнатамыз. Ой, ұнат, унаттык. Тык. Дұрыс. Унаттык. Я постоянно путаю вот это Ну, вот. вот у глаголов прошедшего времени, да, личные окончания немножко такие особенные, да, поэтому вот их нужно четко запомнить и уметь употреблять. Так, дальше сендер. Сендер унатасындар. Дұрыс. Сендер унатып жатырсың. Множественное число. Жатырсың. Жатырсың. Дар. Да. Ну вот даже Жатырсыңдар. здесь у вас подсказки, да? Степсыңдар в этой сидят. Сендер унатырсың. Я Дар. же не подсказываю. Конечно. А я не вижу. Мгм. Сендер унатып жатырсыңдар. И сендер унатыңдар. Слово твердое. Унатыңдар. Дар. Мгм. Сіздер унатып жатырсыздар. Прошу, будущее время пропустили. Ой, сіздер я уже запуталась. Все правильно. Сіздер уната. Унатасыздар. Мгм. Сіздер унатып жатырсыздар. Мгм. Так. Сіздер Унаты. унатадыңыздар. Унаттыңыз. Дар. Дар. Мгм. Унатадыңыз. Стоп. Унат. Основа суффикс. Та. Почему та? Откуда та? Прошедшее время. Ты же. Не та, а ты. Мгм. Унатыңыздар. Мгм. Унатыңыздар. Дұрыс. Олар унатады. Мгм. Олар унатып жатыр. Мгм. Олар унатады. Унатты. Ты. Унатты. Так, жарайды. Ну, немножко давайте усложню вам задачу и буду в разброс. Итак, глагол возьмем жақсы көру, да, любить. Итак, как сказать «я люблю»? Мен жақсы көремін. Я не люблю. Мен жақсы көрмеймін. Мгм. Ты любил? Ты любил? Вопрос. Сен жақсы көрмеймін. Какое время? Ты любил? Көрмедің. Все правильно, Бе. Оксана. Бе. Көрмедің. Мгм. Сен жақсы бе? Почему көрмедің? Не. Любил. Прошедшее время отрицательно. Ну, Курить. а у любить. вас понятно. Көрдің бе. То есть убрали только отрицательную фразу. Съездің бе. Мы любим. Біз көреміз. То есть вот эту работу письменно сделаете, да, раз при глаголу «ау» в отрицательной форме «ната» уже в отрицательной форме вам любить и жақсы не любить. Просто в трех выраженных формах глагола. Жақсы. А далее говорить по так нам нужно фразы затем их. Так, тебе нравится найма? Саған найма? Мне нравится маған ұнамайды. Маған ұнайды. Мне нравится маған ұнайды. Алма ұнайды. Я люблю. Мен жақсы көремін. Мен көремін. Не очень люблю. Мен онша көрмеймін.
Мен жақсы көрмеймін. Так, любит играть в шахматы. Ол шах ойнауды жақсы көреді. Шахмат ойнауды жақсы көреді. Я люблю. Мен жек көремін. Мен жек көремін. Так, ему ей нравится светлый тон. Ол ашық түсті ұнатады. Ол ашық түстерді ұнатады. Ему вообще не нравится черный цвет. Оғара түс те ұнамайды. Он қара мүлде ұнамайды. Как будет вообще? Мүлде аша. Можно, например, кейіпке бола ма? Кейіпке бола ма? Так, я люблю путешествовать. Саяхат жасауды жақсы көремін. Саяхат жасауды жақсы көремін. Или то же самое, чуть другими словами, мне нравится путешествовать. Маған саяхат жасау ұнайды. Маған саяхат жасау ұнайды. Так, а если сейчас, Оксана, я вас спрошу, Оксана, сіз нені жақсы көресіз? Мен, что мне нравится, что я люблю, вернее сказать. Отбасым, мен отбасым жақсы көремін. Отбасымды жақсы көремін. Так, сіз шахмат ойнайсыз ба? Мен шахмат ойнамаймын. Так, жарайды. Ал сіз, так, что вы умеете? Сіз тамақ пісіруді жақсы көресіз бе? Мен тамақ пісіруді жақсы көремін. Тамаша, жарайды. Жақсы. Так. Кыдан падап слава. Көз жақсы. Көз. Дер. Сна. Как будет? Все гүлдер. Ал қай жылы? Көзілік. Көзілік. Жарайды. Жақсы. Ал енді кесірма сөз орамын дұрыс формасын керек. Аудабыңыз. Маған ұнайды. Мне нравится. Саған ұнайма? Тебе нравится? Жақсы. Саған көз ұнайма? Тебе синий цвет нравится? Спортпен айналысуды ұнамын. Так, мне нравится заниматься спортом. Я люблю заниматься спортом. Маған тем ұнайды. Мне нравится. Очень люблю. Мен онша көремін. Очень люблю. Көрем. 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 Отрицательно. Мне нравится ол ашық көтерді. ұнады. Можно ведь киіп көруге бола ма? Жақсы. Я не могу. Мен қыз жек көремін. Жақсы. Так, Оксана, сізге ма? Сізге ұнайды? Онша. Ұнайды. Хорошо. Ну, кстати, ұнамайды чему? Что не нравится? Цвет нравится, третье лицо, да? Онша ұнамайды, не очень нравится здесь. Жарайды. Сіз спортпен айналысуды ұнатасыз ба?
Unutaman. Unutağın maşadı. Kan unaydı. Kan bitti sunaydı. Mağan kızıl tuz unaydı. Maşadı. Так. Ал тапсырма көп орнына тезірді қою керек. Должны свое место точно подходящее слово. Это вариант. Накан тезірді тауып қос. Так, для того, чтобы были определены в каком какое слово, мен сіздер бір уақыт беріп одно для того прочитать. Кейде иногда, Я. а нульде всегда. Нет, вообще, совсем. Вообще, да. Кунде каждый днем. День. Нет. Күндіз днем. Күнде каждый день. Каждый день. Күнде. Менің басымды өте жақсы көремін. Жақсы. Сіз қызды так, нөлде. Сіз қызды нөлде ұнатпайсыз ба? Дұрыс. Оған қызыл тұз онша ұнамайды. Дұрыс. Олар ерте тұрды. Олар ерте, это же следующий, нет. Рано. Ертең завтра, да? Они встают. Они бір аптадан кейін. Как? Через неделю рано встанут? Күнде. Олар күнде ерте тұрады. Тұрады, жарайды, жақсы. Они каждый день встают рано. Сенің әпкеннің туған күні бір аптадан кейін ұнамайды. Ой, перескочила. Бола ма? Сенің әпкемнің туған күні бір аптадан кейін бола ма? Жанар саябақта кідіру. Так, Жанар. Так, кейде. Жанар кейде саябақта кідіруді ұнатады. Ұнатады, жарайды, жақсы. Так, ал енді, так, внимание на глагол «унау», «нравится», «унату», «почитать», «любить», «жақсы көру», «любить». Они близко значению слова. Теперь обратите внимание, в каких случаях глагол мы используем. Обратите внимание на кому то-либо или кто-либо нравится. Так, глагол «унау», да, мы используем в сочетании со словами «барсек». «Унада» мне нравится. Притом, обратите внимание, да, «унада», глагол «это» будет использован только в третьем лице. Так, да, «ге», да, «унада», «бе», «унада», «дерге», «унада», «дерге», «унада», «ға», «унада», «қытқа», «унада», «досқа», «унада». Ну, соответственно, мне нравится, тебе нравится, вам нравится, ему нравится, нам нравится, вам нравится, вам нравится, им нравится, и нравится моим друзьям. Досқа, «унайды». Вот глагол это сочится именно в такой форме. Субъектом вот в форме субъект должен стоять в определенной форме, в форме барсептик, в форме дательного падежа. Так, далее, теперь обратите внимание на то, как используется глагол «жақсы көру», «любить». Да? Мен, вот не маған, а уже мен. Көремін, я люблю.
мы жақсы гаем по числам и числам. Итак, мен жақсы көремін, люблю. Продолжите. Сен жақсы көресіз, жақсы көресіз, ол жақсы көреді, біз жақсы көреміз, сендер жақсы көресіңдер, сіздер жақсы көресіздер, олар жақсы көреді, бақыт жақсы көреді, достарым жақсы көреді. То есть разницу видите, да? Значит, в случае унау, глагол он сочетан далее, а там имени падеж, видительно, сез и так далее. Далее глагол у, да, ставится субъектом так и глагол гуру. Значит, когда люблю предпочту, Сен унамын, ты сіз ұнатады, ол ұнатады, біз ұнатамыз, сендер ұнатасыңдар, сіздер ұнатасыздар, олар ұнатады, бақыт ұнатады, достарым ұнатады. Унатады, да? То есть формы жақсы и унау впадают, это читают субъектом в интельном падеже. А глагол «найда» ставится в падеже. Вот на это обратите внимание. Ну а теперь тренируем использование формы. Итак, Оксана, қандай мне ұнайды? Маған мейрам ұнайды. Если вы от себя ответите, да, сізге қандай ұнайды? Маған жыл мезгілі ұнайды. Ой, Новый год. Так. Новый год. Жил. Год. Новый, жаңа жыл. Жаңа жыл ұнайды. Жаңа жыл ұнайды. Жарайды, спросите у меня, какой же праздник нравится мне. Так, саған. Так, вам. Сізге. Сізге мереке ұнайды. Маған жаңа жыл және 8 наурыз мерекесі ұнайды. Себебі 8 наурызда бізге сыйақы береді. Себебі 8 наурызда жұмыста бізге сыйақы береді. Что я сказала? 8 марта. Мне нравится 8 марта, да, и 8 марта на работе сыйақы береді. Проводить? Что такое беру? Беру, да, брать. Давать. Так. Ну и что надо? Получать подарки. Наверное, да? Сыйақы это премия. Сый это подарок, ақы это плата, да? Сыйақы получается премия. Ну, подарки тоже, да, сыйлық береді. Жарайды. Так, мен көктемді жақсы көремін, Оксана. Мен жаз мезгілін ұнатамын. Так, сіз қай жыл мезгілін жақсы көресіз? Так, вы меня спрашиваете? Я, а кого еще? Көктем. Ну, здесь вот мне, я люблю весну, ответ какой был? А мне нравится... Мен жаз мезгілін ұнайды. Ұнатамын. А мне нравится лето. Время лета. А если вы о себе, сіз қай мезгілін жақсы көресіз? Менде жаз мезгілін ұнатамын. Ұнатамын. Жақсы, тамаша. Так, жарайды. Ну, а если теперь я вам задам... Оксана, сізге ұнайды? Что мне нравится? Мне вообще все нравится. Вообще положительный человек. Маған бәрі ұнайды. Маған бәрі ұнайды. Ұнайды, хорошо. Все хорошее, бәрі жақсы ұнайды. Так.
бар жақсылық ұнайды, наверное, так лучше. Или барлық жақсы нәрсе ұнайды, что-то положительное. Бары. Мен бары. Маған, ну, лучше бәрі ұнайды, да, потому что у нас так не говорят, все бәрі жақсылық, барлық жақсылық. Просто так не используется в речи. Итак, маған бәрі ұнайды. Маған бәрі ұнайды. Жарайды. Теперь смотрим, пока мы смотрим, как называть субъект. Да? Ұнайды и жақсы элемент. Кімге ұнайды, кому нравится. В случае то, что нравится, используем именительном падеже. Мысалы, қыз мезгілі ұнайды. Оған қыз мезгілі ұнайды. Ему нравится зима, года зима, ему нравится. Далее, баған кітап оқу ұнайды. Кітап оқу ұнамайды. Вот сочетание то, что нравится, да, мы используем в его основной форме, без всяких окончаний. Так, жанарға шахмат ойнау ұнайды. Жанарға шахмат ойнау ұнамайды. Далее, маған осы фитнес-клуб ұнайды, маған осы фитнес-клуб ұнамайды. Мне нравится этот фитнес-клуб, мне не нравится этот фитнес-клуб. Бізге шетелдік телесериалдар ұнайды. Бізге шетелдік телесериалдар ұнамайды. Теперь продолжите этот ряд. То, что вам нравится, и то, что вам не нравится. То, что нравится вашим частцам, и не Так, күйеуім. Күйеуіме балалармен ойнау ұнамайды. Балалармен ойнау, правильно? Ойнау ұнамайды. Ұнамайды. Так, ему нравится? Да, я. Күйеуіме отдыхать. Так, и вновь. День, например, как вспомнить выходной день? Вот вылетело слово. Демалу. Демалу скуну — это выходной день, а демалу — отдыхать. Ну можно так сказать. Күйеуіме демалу ұнайды. Ұнайды, хорошо, ұнайды. Так, балаларыңызға не ұнайды, ұнамайды? Егорға. Телефон ойнау ұнайды. Егорға кітап. Это из всех сейчас. Как ұнайды? Роман. Дұрыс. Романға плавать, жүзу. Так. В бассейне. Бассейн. Где бассейн? На море не нравится? Кстати сказать, он, по-моему, считает бассейн.
никаких живностей. Теснукта. Да, Теснукта. на море там всего полно. Мгм. Так, а что ему не нравится? Романга. Помогать он не любит. А помогать у нас көмектесу, да? Мгм. Дурус. Романга көмектесу унамайды. Унамайда. Мгм. Хорошо, то есть вы усвоили, да, что когда мы используем глагол уна или унамайда, мы что нам нравится или не нравится, используем его в этой форме. То есть не при никаких дополнительных окончаний. Да? Теперь смотрим не на курет, секунду, я еще чтобы он на одной стороне. Так, теперь в ситуации мы используем жахсыку или жахсы, ну если всем очень не нравится гору. И обратите внимание на инструкцию вопроса. Кым, кто, кым не на курет, кым жахсыку, кым жек, кто любит и что не любит. Даже вопрос может подсказать правильно или не бывает. Кым жахсы мен фе. Вот обратите внимание, тоже есть окончание. Соответственно, эти тоже окончание. Мен фе на жахсы кури. Кофе на жахсы кури. Мен кофе. Я люблю, я не люблю кофе, я не люблю кофе. Ну, бывает очень сильно. Ему испытывают по отношению к этому такому. И дальше еще можно сказать, например, люблю я, не люблю яблоко, я не люблю яблоко. Мен маны сыкуримын, мен алманы сыкуримын, мен алманы жек көрмеймін. Мен шайды жақсы көрмеймін. Ой, көремін. Мен шайды жақсы көрмеймін. Мен шайды жек көремін. Көрем. Мен көктемді жақсы көремін. Мен көктемді жақсы көрмеймін. Мен көктемді жек көремін. Мен қысты жақсы көремін. Мен қысты жақсы көрмеймін. Мен қысты жек көремін. Мен еті жақсы көремін. Мен еті жақсы көрмеймін. Мен еті жек көремін. А ет это же мясо же, мясо, да? Так, ну и если то к слову предмету, что нам нравится, да, мы при окончании д, когда используем глагол «сакуру» и «мату». «Сакуру», «чекуру» и «унату» в отрицательной форме, то это не меняет то, что нравится или не нравится, то любим или не любим. Мы используем окончание «н», «д», «т», «т». Так, если вернуться к вашим, так, вы любите и что вы любите. Так. Можно наверх? Я просто сама. Так, хорошо, используйте. Так, я Зималуге, Малды, там, Д, да, Жаксыримын. Жақсы, да, так, жақсы, да. Это мы сделаем минуточку. Скопирую. Ой. Ну, с ваших мнений, да? Вы любите, не любите? Суфкар, да? Курим. Вы не
ойнауды мен үйді жақсы көрмеймін. Хорошо, теперь о муже. Так. Күйеуім балалармен ойнауды жақсы көрмеймін. Күйеуім это лицо. Күйеу первое. Ну, для это, наверное, но грамматика третье лицо, да? Ойнақсы против. Күйеуім балалармен ойнауды жақсы көреді. Любит и любит. Жақсы көрмейді. Күйеуім ойнауды жақсы көреді. Ой. Ну, унатады. Ну, можно унатать, да, жақсы унату, форма исполнять одинаково. Так, хорошо. Так, күйеуім буду унатады, хорошо. Телефон унады. Сонымен ойнауды тады. Егор кітап оқуды. Нет. Көремін. Я ненавижу. Жек, прям сопет. Вообще аллергия. Я не узнаваем, когда я ран роман бассейнде жүзуді жақсы көреді. Жүреді. Жақсы көреді. Ран мектепте ұнатты. Окончать были? Пайды? Нет, роман писал. Над. Пайды. Да? То есть вы обратите внимание на то, что форма есть то, что нравится и не нравится. В двух конструкциях они называются или не в входной форме всяких то, что нравится в форме мы читаем пример. Мне раздык ударны. Ты зиму. Это зима. Осень. Любишь? Я морозный зиму люблю. Жақсы. Оқыңыз, да. Асқар кофені жақсы көре ме? Жоқ, ол кофені ұнатпайды. Асқар кофе любит? Нет, он кофе не любит. Не любит. Дұрыс, жақсы. Сіз саяхат жасауды ұнатады ба? Я саяхат жасауды ұнатамын. Вы путешествовать любите? Вы любите путешествовать. Да, я люблю путешествовать. Так, а если я прошу саяхат жасауды ұнатасыз ба? Я не саяхат жасауды ұнатамын. Тамаша. Сіздің балаларыңызға саяхат жасау ұнай ма? Сіздің балаларыңызға
Саяхат жасау оңай ма? Вашим детям? Нравится путешествовать? Да, я әрине. Әрине, хорошо. Маша. Итак, да, мы сегодня знали правила использования глагола «нау», «ту» и «көру». И тапсырма, во-первых, сегодняшний еще раз. Слова уроку, повторите уроку, старайтесь выполнить следующее. Надо закончить диалоги. Правильный вариант ответа. Дальше тапсырма да, жету тесты қойыңыз. Ставьте точек для число. Второе упражнение задания — это нужно с вами ответить на вопрос. Не сізге ұнайды. Правильный ответ вписать правильную таблицу. Түсінікті ме? Так. Задание читать диалог. Есть необходимость для вас что-то не по переводе с помощью словаря, да? Затем учитесь говорить по вопросу. Так, маған сұрақтарыңыз бар ма, Оксана? Сұрақтар жоқ. Жарайды. Онда ертең біз сізбен сағат 1-де немесе 2-де кездесеміз. Түсінікті ме? Ну, вы напишите. Да, әрине. Как по-казахски вы напишите? Сіз жазасыз? Вопрос. Сіз жазасыз ба? Әрине жазамын, да, әрине хабарлаймын. Жақсы, онда, Оксана, сізге бүгінгі сабаққа көп рахмет. Келесі кездескенше сау болыңыз. Көп рахмет.